Ассалаумағалейкум. Менің есімім Шәкен Ербол. Нөмері 50 Қазғарыш мектеп лицейінің оқушысымын. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ой алтын кенім. Ол бар болса, мен бармын. Қор болмаймын қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректен тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңелсем де, қасиетті тілімнен түңелмеймін. Бақытым бар үшінші, отан деген. Құдай деген кім десем, отан дедем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел от ал менен. Түтін түтет өз өдбір көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадында, жадында ұста жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төккен аспанымнан Алтай, Ақтау, ал, Арқар, Алатауға.